Кеше коронавирустан көз жұмған науқас Ақмола облысының тұрғыны болып шықты. 1956 жылы туған әйел Елорда іргесіндегі Қосшы ауылында тұрған. Ал толығырақ ақпаратты аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлынан тікелей эфирде сұрап білсек. Дамир, ол адамда аурудың белгілері алғаш рет қашан анықталған? Қайырлы күн, Динара. Я 64 жастағы әйелден алғашқы ауру белгілері болғанда, ол өзін 22-ші наурыз күні жайсыз сезінген, сөйтіп жедел жәрдемді шақырып, бірақ дәрігерлердің айтуынша, мына жаңа ғана осында брифинг өтті, дәрігерлердің айтуынша, ол күні ешқандай да коронавирустың белгісі байқалмаған дейді. Тек өзінің дені жаңағы қант диабеті болған, қан қысымы жоғары болған, осының барлығы қосылып, әлсіздік пайда болған. Жаңағы тұмаудан емделетін дәрі-дәрмектерді жазып беріп, жаңағы ауруханаға алып кетпеген. Одан кейін 25-і күні әйел адам өзінің дене қызу 38 градустан асып, дәрігерлерге жүгінеді жедел жәрдемнің көмегіне. Міне сол күні оны көпбейінді облыстық ауруханаға жеткізеді, Елордада орналасқан. Алайда 25-і күні таңертең ауруханаға жеткен әйел 26-сы күні таңғы уақытта өмірден озат. Дәрігерлердің қойып отқан диагнозы коронавирус індеті деп анықтап отыр. Ал қайтыс болған кісі 13 мен 17 наурыз аралығында Жамбыл және Алматы облыстарында қонақта болған екен. Сол уақытта ол кісінің қарым қатынаста болған кісілері қазір адамдар іздестіріліп жатыр. Қазірдің өзінде 11 адам табылыпты. Ал отбасы мүшелері бүгін карантинге жатқызылады. Біздегі қысқаша ақпарат осы, алдағы шығарылымдарда толықтыратын боламыз. Рахмет, Дамир Берікұлы. Біз хабарымызды жалғастырамыз.